Уханьнан тағы 8 қазақстандық қауіпсіз жерге эвакуацияланды. Олар Ресей мен Өзбекстанға жеткізіліпті. 5 азамат Ташкентте, ал қалған 3-і Түмен қаласында 2 апта бойы дәрігерлердің бақылауында болады. Олардың арасында осыған дейінгі эвакуация кезінде дене қызуы болып, Қытайдың эпидемиологиялық мамандары жібермей қалған Янцзы университетінің бірінші курс студенті де бар. Бортқа отырғызбас бұрын жолаушылардың барлығы медициналық тексеруден өткізіліпті. Дене қызуы немесе коронавирус симптомдары бар адамдар анықталмаған. Бүгінгі күнге дейін жерви белгілері бар 104 адам ауруханаға жатқызылып, оның 71-і үйлеріне шығарылды. 33 науқас стационарда. Ал көрші мемлекеттен келген отандастарымыз жіті қадағалауда болады. Бүгін Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов өзінің Ресей және Өзбекстандағы әріптестерімен телефон арқылы хабарласып, осы сұрақтар бойынша ортақ шешімге келді. Қазақ үкіметі жұқпалы вирустың Қазақстанда тарап кетпеуі үшін барлық амалдарды жасап жатыр. Коронавируспен күрес шараларына 3,5 миллиард теңге бөлініпті. Мұны бірінші вице-премьер қаржы министрі Әлихан Смайылов айтты. Бұл қаржыға қажетті дәрі-дәрмек, бетперделер мен құрылғылар сатып алынады.